құлагерлер 100 шақырым қайдайтын қазақ. Я, дегенмен мына ауылдың дархан бейілі, осы ауданның я басшысы, ғалым мырзаның, мәдениет бөлімінің басшысы мінекей, аягөздің, мәдениет үйі мынау, Зүлфия қарындасымыздың барлығының ниеті ықылас пейілі деп ойлаймын. Он жасымды өткіздім жар қойнаған алақтай, жиырма жасты өткіздім көлдігім майса құрақтай. Отыз жасты өткіздім қайратым бойды шыдатпай, өзімді өзім сезіндім таусылмас көзді бұлақтай, таусылмас көзді бұлақтай. Күннен күнге таңдайым таң асқан бейне құрақтай, келіншек қызға кез болдым өтеуін бердім сұратпай. Қалшылдаған қырық жас қылыштай тұрған қаныптай, елу деген жасыңыз суғанық бұлақтай, суғанық бұлақтай. Алпыстан асып кеткен соң болмады әсім тұрақтай, жетпістен жасым асқанда бар алмай қалдым ұзақ қоп. Бейнесі кетіп келбеттің болмады көзім шырақтай, өмір дәурен өттің ау қолға тұрмас сынаптай, қолға тұрмас сынаптай. Бозбала жігіт кезімде сұлуды көрсем шүйілгім, қиқулап шауып көкпардау айналдырып үйіргім. Қартайғанда қаумалап кеселде тидай бүйірдім, жетпіске дәл келгенде көп болды күнім күйінген, көп болды күнім күйінген. Таянғанда сексенге күдер үздім үйірдім, жаздырмайды жан жағым маймылдың белі иілген. Сиреген соң қатарым болады екен мұйын кем, айқай дәурен өмір ауы. Шыға алмай қалдым үйімнен, үкім келсе Алладан жүрмекке дайын кейінген, жүрмекке дайын кейінген. Үкім келсе Алладан жүрмекке дайын кейінген, жүрмекке дайын кейінген. Ей дүние-ай! Ай еңбектің ерлерімен мақтанғалық, ырзығын жер анадан тапқан халық, игеріп тың даланы еңбек етіп, қазығын берекенін қаққан халық. Ұлы Отан соғысы жылдарында еңбектің майданына аттандадық, халифадай апалар арқасында тағдырдың табанында тапталмадық. Осындай тұлғалардың ұлы еңбегі бүгінде ұрпағына жатқандарып, еңбекшел бірлігінің арқасында шыныңдағандай тірлік атқармадық. Жүз жылдығын тойлаған ел жұртымыз халифадай қызымен мақтанданық, ассалаумағалейкум армысыздар, ас беріп ат шаптырып жатқан халық ай. Ай айтыс пен құрметтеп ел қаһарманын, ақынның жырларынан отал бәрің. Өздеріңнің арқаңыз ғой айтулайты сүйрігі атанғаным, бәрі де өздеріңнің арқаңызда, белгілі тектілерден баталғаным. Халифа апамыздың тойын естіп,
Үйімде үнсіз мен де жата алмадым. Ақмарал келеді екен деген естіп, тыпыршып мен де тыныш жата алмадым ай. Ай, мен талай шаршы топта ұрандадым. Қосылып Ақмарал мен жырарын адым. Халифа апамыздың бұл тойында атымен сөз бастайық бір Алланың. Үйренген жау жақсы ғой атыспаққа, іркілмей іштегіңнің шығар бәрін. Күресте күш атасын танымайды, көрдің бе мынау елдің қуанғанын. Екпінді де күнді айтыс бола бермес, қызықтандар қанғанша құмарларың ай. Берсін аттап басқан қадамым аялалайдым. Халипапа мақтанған отаным деп, сол елден бата алу деп, әбеке, ескі көздің біреу едің. Дәл деген мен мылтығыңды атарым жоқ. Шалбап қалды дейін десем, шашқа қарап, иегіңде бір талай сақалың жоқ. Қай бір жылы тоқал алам деген едің. Байқаймын әл алмапсың, қауқарың жоқ. Сәбирадан аса алмай жүрсің бәлде. Ондай болса сені менен шатағым жоқ. Бірден әзіл сөзіме бастайыншы, келгеннен соң Әбілқайыр қатарым деп алалайдым. Шаршы топта сайрағансың,
жасыңнан жалын атып жайнағансың. Иә. Кезек беріп қойған соң сөз айтуға ақмарал шай құюды пайдалансын. Халифа апа мұқсап жас кезіңде 18-де әсем сот айдағансың. Механизатор шықпады бірақ сенен, талай үсті басыңды майлағансың. Өнердің бағы қонып кейін бірақ айтысқа белді бекен байлағансың. Рухани қазына деп әндер жазып сазгерліктің қылышын қайрағансың. Ұстаздық дәріс беріп түлектерге білімді ұрпақты да ойлағансың. Халифа апа мұқсап бүгін ұрпақ еңбектің майданында байрақ алсын. Жүрсіннің жүйрігі боп сен ақмарал айтыстың қазанында қайнағансың. Ай, ай, ауылда тойды естіп елең депсің, екпін деп екпіндіге келем депсің. Әбілқайыр айтысқа қатыс егер, аямай әуселесін көрем депсің. Кенжебай ағасы да жең алмаған, мен оны бірден оңай жеңем депсің. Өткен өткені өткен кеткен ақын бар еді, оңдырмай әбілқайырды жеңем депсің. Ай, ай, жөн шығар әзіліңді түсінгенім, болмайды беделімді түсіргенім. Сен маған қауқарың жоқ деп қоясың, әрине бұл ойыңды түсінбедім. Аламан айтыстарда талай-талай мен мықтымын дегеннің күшін көрдім. Аяғыңды аспаннан келтіремін деп айтқан мықтылардың ісін көрдім. Шаман келсе әленді тоқтатып көр, мен әлі сол баяғы күшімдемін. Ай, ай, ақмарал мына сөзің қорлық боп тұр, айтыста бізде талай болдық өткір. Сен маған тоқал жайлы сөз қозғадың, айтасың мәселені жолымды өткір. Басымызға Алла бақ бергеннен соң бір әйел үш баламыз мол құт боп тұр. Тоқал алып жетісіп жүргендер жоқ, тоқал алу әзірге зорлық боп тұр. Ай, ай, ақмарал аяқ қолды шідерлеуде, аттың басын алысқа жібермеуде. Мен үшін бұл мәселе маңызды емес, бәлкім тоқал қызықты біреулерге. Шынымен Алла бақты берем десе, басыңа бақ береді біреуден де. Халифа апамыздың бұл тойына келгем жоқ тоқал соқал түгендеуге. Ой, ай, көргеніміз қашанда сіз біз екен. Ақмаралдың жайдары жүзі екен,
Жаныма құдағайым жайғасты ғой, алған келін біз жақтың қызы екен. Балаң менен бақытты болсын жастар, халифа апамыздың ізі екен ай. Әулие әмбиелердің дұғасы қонған бұл далам. Қамар шырын қалифа, Азиядай ел білген еңбектің нағыз ерінің, еңбектің нағыз ерінің куәсі болған бұл далам. Халифа апа тойына жүз шырлығынды жырлаған, ақындар келді тойыңа. Бөрібай келді алыстан, арыстандай алысқан, асаудай басым бұлғаған. Ақмарал келді жаныма, шапқан сайын шыңдаған. Әй, оралыба кәрима, оралыба кәрима, олдағы айтыс жүйрігі, айтыста шықса арқырап, бағытын ешкім бұрмаған. Мұқтар мен мөлдір осында, Мұқтар мен мөлдір осында, шапқан сайын шыңдаған. Әй, Әбілқайыр мен едім, Әбілқайыр мен едім, манаптан қалған бір балаң. Әй, ағайын қиқулап, қолдау беріп отырсаң, қандай жүйрік келсе де қарсы тұрар кім маған.